Олай болса, бізде әдептен аспай, бүгінгі концертімізді бастамас бұрын кешімізді қолдап келіп отырған профессор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан білім беру ісінің құрметті азаматы, Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының сахна тілі маманы Дариға Тұранқұлова ұстазымызды және Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан жазушылар одағының мүшесі, айтыскер ақын Бөрібай Оразымбетов және Халықаралық жазушылар одағының мүшесі Омархан Дәуітов, Игілік журналының бас редакторы, Зумар баспа үйінің басшысы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, қоғам қайраткері, тележүргізуші Меруерт Айтенова ханымды сіздерді ортаға шақырамыз. Қошеметтеріңіз. Бүгінгі құрметті қонақтарымыз, қош келіпсіздер. Және өздеріңізден енді біздің Гүлсім ханым туралы бір ауыз тілектеріңіз болса. Ұстазымыз Дариға Тұранқұлқызынан бастасақ. Қай жерге барсам, барлық нәрсе менімен басталады.